дәстүрлі ән жөніндегі бейне материалды назарларыңызға ұсынамыз. Ержан Базарбек, Біржан Сал, Ахан Серілердей ән дүлділдерінің жалғасы. Ол 20 жылдан бері халық әндерін кеңінен насихаттап жүр. Дарын иесі бірнеше байқауларда жеңімпаз атанды. Халықаралық шабыт фестивалінің лауреаты. Республикалық Жүсіпбек Елебеков атындағы әншілер конкурсының гран-при иегері. Ержан Базарбек қазірде Қарағанды облыстық филармониясында қызмет етеді. Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің белді әншісі. Оның әуезді әнін тыңдау үшін достары шаңырағына жиі келіп тұрады. Ержанның ән айту шеберлігі, өзгешелігі, оның жалпы арқаның кең даласында кең тынысты, қуатты, нәрлі даусында сол әнді тек қана дауыспен емес, жүрекпен, жан дүниесімен сезіне білуі. Жалпы табиғатпен, әннің табиғатын, әннің құдіретін сезініп, соны өзінің жағы барлық болмысымен сезініп айта білуінде жатыр деп ойлаймыз. Дәстүрлі әндер қазір біздің халық әндері, халық композиторларының әндері жаңағы шырқалып айтылып жатыр. Жер-жерде, бүкіл облыс көлемінде, республикалық деңгейде үлкен байқаулар өтіп жатады. Соларға қатысып жатады жастар. Қазір жақсы қолдарында қарағай домбырасы бар. Әнші бауырларымыз, әнші қарындастарымыз көп. Шетелді апарып біз эстрадамызбен таңғалдырылмаймыз. Ұзданып кеткен. Ал енді біз таңғалдырсақ осы төл өнеріміз домбырамызбен барып ән айтып таңғалдыруға болады. Бүгінде Қазақ радиосының алтын қорында Ержан Базарбектің орындауындағы 15 ән бар. Дәстүрлі әннің мақамын бұзбай, қаз қалпында келер ұрпаққа жеткізу менің басты арманым дейді ол. Домбырасыз ешқашан жүрекке ән қонбаған. Айтылмай қалған ескендер бар. Ауылдық жерде, жер-жерде кәрі құлақ, үлкен қариялардың аузынан аңдасан естіп қалатамыз. Сол сөйтіп бір өнерге үлес қоссақ, сондай бір айтылмай жүрген әндерді тауып айтсақ деген ниетіміз бар. Өнерпаз Наурыздың екінші жұлдызында туған жері Жанархада есеп беру кешін өткізуге әзірленуде. Елге танымал дәстүрлі әншілер де сол кеште өнер көрсететін болады.